Ассалому алейкум, ардақты ағайын, эфирде сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізбен бірге мен Бахтияр Хамид. Осыдан тура 80 жыл бұрын, яғни 1934 жылы Қазақстан суретшілер одағы тұңғыш рет Мәскеу қаласындағы шығыс мәдениеті мұражайында ашылған кеңестік Қазақстан өнері көрмесіне қатысқан болатын. Бұл жаңадан құрылған одақтың ең алғашқы көрмелерінің бірі. Осы орайда 80 жылдық межен артта қалдырған Қазақстан суретшілер одағының бүгінгі тыныс-тіршілігі қандай? Қазақ бейнелі өнері жаңа заман талаптарына бейімделе алды ма? Хабарымыздың бүгінгі санында осы және өзге де сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Студия қонағы белгілі суретші, Қазақстан суретшілер одағының мүшесі Тілеужан Батанов. Тілеужан Бағыбайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қадірменді телекөрермен қауым, хабарымыздың бүгінгі тақырыбына қатысты қояр сауалдарыңыз болса, экрандарыңызда көрсетілген сілтемелер арқылы біздің ғаламтордағы мекенжайға жолдай аласыздар. Тілеужан Бағыбайұлы, енді жаңа ғана өзім атап өттім, осы Қазақ суретшілер одағы 80 жылдық межені артта қалдырып отыр. Шыны керек, біздің қауым материалдық игіліктің соңында кетті, осы егемендік алған жылдардан бастап дейік. Осы өнердің, оның ішінде мына қылғалам өнерінің құны сәл төмендегенде, осыған қатысты не айтар едіңіз? Біз енді былай ғой, сурет өнері әлі жақсы болып жүріп жатыр. Бірақ та мынау бұрынғы, қазір былтырғы жылы 80 жылдығына ұйымдастырды, көрме ұйымдастырды, мейрам болды, сол атап өттік. Бірақ та мына тоқырау заманында кішкентай төмендегені рас. Себебі экономика, өнердің өзі экономикаға байланысты ғой. Бізде экономика жағдайында картиналар көп өтпеді, мысалы заказдар болмады. Бір жағынан Совет үкіметі кезінде жақсы еді суретшілерге, көбінесе үкімет жағынан көмек болып сондай заказдар болатын, көп жұмыстар табылатын. Сол кезде біздің онша біз пайдамыз тимей қалды үкіметке. Біздің өмірдің экономика қиындағы болсам, бізге сурет өнері етіп тоқтап қандай болды. Сонда көп суретшілер не істерін білмей, біраз енді арбатқа шықты, біраз суретшілер, біраз суретшілер енді басқа жолдармен енді өмір сүре бастады. Ал енді қазіргі осы нарық заманына қылғалам шеберлері бейімделе алды ма? Енді ол уақыт өзгертеді ғой. Мысалы қазіргі кезде суретшілердің жағдайы өте қиын деп айтуға болмайды. Қазір жақсы, себебі бізге жағдай болғанда әр суретшінің өзіне жағдай жасап жатқан заман. Әркім өз бетімен күн көреді дейсіз ғой. Біреу мысалы картина жазып өткізсе, мысалы біреулер мұғалім болады, екіншісі басқа да түрлері бар суреттің. Көбі қазір дизайн мәселесімен айналысады, мысалы әртүрлі безендіру кәсіптері бар, мысалы үйді безендіру, әртүрлі ғимараттарды безендіру деген сияқты. Оның бәрі суреттің бір түрлеріне жатады. Енді баяғыда монументальный искусство деген, қазір енді кішкентай дизайн жағына кетеді. Табыс әкелетін түрі дейсіз ғой. Бұлай баяғыдай табыссыз үлкен картинаға деген ол жоқ. Себебі бұрын кезде бәленің портретін жасау керек, бәлен ақша немесе бәлен темада сурет салу керек, осындай уақытта деген ондай нәрсе жоқ қазір. Енді өзіңіз айтып отырсыз тапсырыс деп. Тапсырыс болу керек деп біреулер айтады мемлекет тарапынан. Және мына шығармашылықпен ол тапсырыс деген бір біріне қарама қайшы жат ұғымдар деген пікір бар. Сіз осының қайсысына қосыласыз? Мен бір жағынан енді өкімет жағынан біз экономикамызды көтерген сайын бізге кішкентай көмек керек сияқты суретші. Себебі өзімен өзімен сурет сала беріп өткізе беру оңай емес. Себебі рыноктың өзі басқаша. Қазір сырт жақта мысалы арзан арзан картиналар қаптап жатыр. Себебі оның бәрі полиграфия жағынан, мысалы оны печаттап краскамен жасаған қолдың жұмыстары емес, былай қарасаң қолға ұқсайды, сол сияқты арзан жұмыстар мысалы қаптады. Бірақ мен айтуымша өкімет жағынан мысалы жақсы жақсы бір екі рет болса да анда санда бір жақсы суретшілер жұмыстарын алуға алса деген ойымыз да бар. Себебі үлкен үлкен ғимараттар ашылып жатыр. Солар мысалы көңіл кірсеңіз ішінде бір арзан арзан заттар тұрады, фотографиялары. Соның орнында бір картиналар ізінсе мысалы музейлерге мысалы ашылып жатыр әр жерде, мысалы сол сияқты үлкен үлкен коммерческий жағдайларды ашылып жатыр мысалы. Бар бізде соларға бәрі картина керек сияқты. Картинаның жақсы картина болған жер әдемі болып көрінеді ғой бір жағынан, екінші жағынан көп пайдасы бар мысалы. Демек мына суретшілер одағына мемлекет тарапынан ешқандай қолдау жоқ қой?
қазіргі өте жоқ деп айтуға болмайды. Мысалы, бір жыл бізде мысалы бір кітап шықты, мысалы 5 кітап бүгін болды презентациясы. Мысалы, қазақтың өн бейнелі өнер туралы жинақ шығып жатыр да, ол бұрын шықпаған кітап. Оны мынау Самұрық-Қазына бізге спонсор болып, демеушілік жасап, сол көмектесті. Сонда қазақтың өткен өмірі мен сөйлеу жиіпсі саласы, графика саласы, Қазақстан қол өнер саласынан, мүсін саласынан сол жағынан әрқайсы бөлік-бөлік кітапша болып шықты. Ода осы Қазақстанның үлкен художниктер, бұрынғы үлкен художниктерден бастап, орта буын жас суретшілерді қамтыған ол жерде. Мен ойымша бұл өте үлкен бастама деймін енді. Сурет өнеріне деген қамқоршылық. Ал осы сурет саласында мәселен түрлі бір байқаулар, конкурстар ұйымдастырыла ма? Мәселен сөз өнерін алатын болсақ, айтыс бар ол жақта, ақындар мүшәйрасы бар. Сурет өнерінде осындай бір байқаулар бар ма? Яғни мұны қылғалам шебері өз жаңағы материалдық жағдайын жақсартатындай. Мысалы, жыл сайын шабыт мысалы жастар үшін болып та конкурс бар. Ода қылғаламынан болсын мысалы ән, күй жағынан, ән жағынан мысалы әртүрлі өнердің түрлері туралы мысалы конкурс бар ішінде. Жастар дейді, жақсы шабытқа ие демек. Сол сияқты бізде де мысалы анда-санда кішігірім конкурстар болады мысалы. Бір проектілер болады да жақсы мысалы. Москвамен келісіп мысалы бір кітап шығару мысалы қайтадан қарап дегенде, бірақ оның бәрі енді ыңғай нәрсе ол ақшаға тіреледі оның бәрі мысалы. Художникке материалдың жағына көп көмектеспейді. Дұрыс айтасыз. Жай не сияқты, көрме сияқты жай. Аппараты суретші көп еңбегін істеп сол қол салады, краскасын алады, немесе мүсінмен мысалы салып мысалы бәрін жасау оңай емес. Соның бәрі қояды, бірақ артынан оны алушы болса бір жөн, егер де көрмеді қайтып үйіне алып кетуге тура келеді мәсіз жібер қазасына. Тілеужан Бағыбайұлы, бір сұрақ келіпті осы көтеріп отырған тақырыбымызға байланысты. Ерік есімді көрерменіміз сұрап отыр, батыс елдерінде арт рынок жақсы дамыған, суретшілер оларда мемлекетке алақан жаймайды, жеке галереялар ашылып, оларда талантты суретшілер бір ортаға топтасады, солай күн көреді. Бізде бұл мәселе қаншалықты жолға қойылған деп сұрап отыр. Бізде ойлап жатырмыз. Себебі былтыр осында 3D форматында былтыр үлкен бір көрме аштым мен. Өзім бір оқушым болды, Айша Сайт деген жас суретшімен. Ода енді мысалы әшкемен қарайсың, немен қарап картина бері қарай қозғалған сияқты болады мысалы. Картинадан бір образ шығады сол сияқты. Немесе асфальтқа салған суреттер шетелде мысалы, қабырғаға салған суреттері, оның бәрі қазір шетелде үлкен дамып келе жатыр. Бізде мысалы ондай да болу керек. Мысалы мен Астана үшін ойлап тұрмын. Астанада жастар бар. Сонымен айналысам дегені. Соларға қамқор болу керек. Бәрі де енді айналып кеп бір ұйымдар деп айтып жатыр. Ұйым деген керек мысалы. Себебі бір адам суретшінің бәрі көзқарасы бірдей емес қой. Біреу бір жағынан несі екіншісінің ойы басқа, біреу бір бояқты көрсе екіншісі ондай қабылдамайды мысалы. Басқа бір форма, басқа бір бағыт болады суретшілерде. Сол үшін бір топтасқанда менің ойымша дұрыс сияқты. Сай өзі үлкен нәрсе ғой, бірақ сай өзі үлкен топтар болуға керек.